Ақтөбе облысында вахталық әдіспен жұмыс істейтін қызметкерлер мінген автобус аударылды. 34 адам зардап шеккен оқиға Самара-Шымкент тас жолының бойында Ақжар ауылына жақын тұста болды. Сетра маркалы жолаушылар автобусының жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалған. Көлік ішінде 52 жолаушы болған, олардың барлығы күзет агенттіктерінің бірінде жұмыс істейді. Жарақат алғандардың екеуі жансақтау бөлімінде, тағы жетеуі ауруханада ем алып жатыр, басқалары алғашқы дәрігерлік көмектен соң үйлеріне жіберілген.